Қызылорда облысындағы көп салалы типтік жобадағы ауруханасы жоқ жалғыз аудан. Мұнда осыдан 10 жыл бұрын бой көтерген ғимарат емдеу мекемесіне лайық емес. Алайда осы 130 төсектік аурухана биыл жол картасы бойынша күрделі жөндеуден өтті. Жалғастықтардың айтуынша сапалы медициналық қызмет көрсету үшін аудан орталығына жаңа типтік емдеу мекемесі қажет. Еліміз жаппай жекешілендіруге көшкен тұста Жалағаш ауданда көптеген әлеуметтік нысандар талан-таражға түсті. Сол жылдары қарқын алған аудандық аурухана құрылысы болса, бел ортадан тоқтап қалды. Үш қабатты ғимарат құрылысын жалағаштықтар өз күштерімен, асар әдісімен аяқтауға мәжбүр болған. 130 төсектік осы аурухана қазір ауданда 41 мың халыққа қызмет көрсетіп тұр. Бірақ бізге осы уақытта берілген шектеулі көмек 3750, қазіргі таңда 4448 ауру жатқызып отырмыз. Жол картасы бағдарламасы бойынша биыл осы ауруханаға 21 миллион теңгеге күрделі жөндеу жүргізілді. Есік, терезе, едендер жаңартылды. Ардагерлерге арнайы палата да бөлінді. Соғыс ардагері Берікбай Ишанбеков қазір осында ем алып жатыр. Ғимараттың жағдайы енді нашар болды, өйткені жылу аз болды жылу. Сондықтан жақсы жерлерде де жоқ кім болғанда да науқастарым келді, мен далаға шығатын орында дайын, далаға шығып ойлап жүрмейсің. Мына жақта мұсылмандарға арналған бөлме бар, намаз оқиды. Жалағашта талапқа сай емхана да жоқ. Ол бұрынғы балабақша ғимаратында орналасқан. Жағдайы сын көтермейді. Ал бақшаны мемлекетке қайтару мәселесі қолға алынса, жағдай тіпті күрделенеді. Жалғыз аудан бүкіл облыста типтік жобада аурухана жоқ. Кассанада сметалық құжаттар дайындап, кейін жылдан бастап республикалық бюджетке енгізу керек екенін осындай жұмыстар жоспарланып отырмыз. Егер бізде жаңа больница салынатын болса, бұрынғы асармен салынған больницаның орнына бізде жаңа емхана ашылуға мүмкіндік бар. Жол картасы бағдарламасының игілігі көп ақ. Биыл өңірдегі шалғай ауылдарда ауыз су құбырлары жаңартылып, жолдар жөнделіп жатыр. Ал әзірге осы аурухананы лаждап отырған жалағаштықтар алдағы уақытта жаңа нысан салынса деп отыр. Қызылорда облысынан Мөлдір Құлмырзаева, Нұрлыбек Нұрмаханов, ұлттық арна.